Мәссаған, достар, бізді екі командаға бөліп тастады. Біз көк командамыз, қараңдар. Міне, Балмұздақ мырза шықты. Қарама қарсы бізде қызыл команда. Осыларға қарсы біз жарысатын боламыз. Қазір бізге бір ойын береді. Сол ойынға қатысамыз және де сол ойында жеңіске жету керек, достар. Лайктарыңды басыңдаршы. Мәссаған, мынаның дауысына қараңдар. Дауысы қорқынышты ғой мына Балмұздақ мырзаның. Галстук тағып алыпты ғой еще өзі. Ал давайте, көк команда, мықты болыңдар. Волейбол ойнаймыз дейді. Удар мячи в сторону другой команды, чтобы выиграть, дейді. Мәссаған. Доптың бәрін ана жаққа ұру керек. Давай, давай, давай. Хоп. Ұрдым біреуін. Давай, давай. Мынаны да лақтырамыз. Так, есеп 5-5 па? Мына доптарды ана жаққа лақтырыңдар. Ей, қайда лақтырып жатсыңдар? Мына жаққа. Так, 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 достар, мына доптардың барлығын ана жаққа жіберу керек. Есеп, мына 4-6 болып қалдық қой. Ана жаққа ұрамыз. Так, 6-4 болдық. Так, мынаның барлығын шығаршы мына жаққа. Не істеп жатсыңдар? Қайда ұрып жатсыңдар? Қабырғаға ұрып. А, бүкіл допты ар жаққа жібердік. Так, осылай ойнау керек қой, міне. Давай, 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 5 секунд қалды ма? Ұтылып жатырық қой біз. Қызыл команда ұтып кетті, достар. Мына мен қасымдағы командалар не үшін ойнай алмайды? Қазір енді дауыс беру болады. Ана қызыл команда қауіпсіз зонада тұрады да, бізге дауыс береді, кімді шығарып жіберетінімізді. Яғни біз өзімізге дауыс береміз, кімді шығарып жіберетінімізді. Міне, достар, міне, дауыс беру басталды, қараңдар. Ана ұтқан қызыл команда әдемі жерде тұр. Ал біздің біреуімізді мына жаққа лақтырып жібереді қазір. Біз дауыс береміз. Лазарға дауыс береміз. Мынаны шығарып жіберу керек. Мына Лазарды шығарып жібереміз. Керек емес. Кімге дауыс көбірек болады екен? Мен қауіпсіз зонадамын. О, ей! Мені және мынаны шығарған ғой. О, қасқалар, екеуміздің біреуімізді таңдайды енді аналар. Екеуміздің біреуімізді лақтырып жібереді қазір тесікке. Мынаны таңдаңдаршы, өтініш, мен тірі қалайшы. Ойында қалайшы мен, өтініш. Маған дауыс беріңдер, мынаған, мынаған дауыс. О, ана. Анаған дауыс берді, достар. Мен ойында қалдым ба? О, мен безопасностьтамын, достар, қауіпсіз зонадамын. Ана ұшып кеткен бала лақтырып жіберді ма уже тесікке? Мәссаған, аман есен қалдым мен. Аман есен қалдым. Бірақ біздің көк команда өте әлсіз, мына қызылдар күшті. Так, келесі ойынды күтеміз, достар. Келесі ойынға қатысу керек, ұту керек соны. Мына плиталарды басу керек, өзіміздің команданың түсіне ауыстыру үшін біз көк қылуымыз керек бүкіл плиталарды. Давай, давай, дайындал, дайындал. Мына жаққа кетем. Мына жаққа кетем. Аха. Мына жердің бәрін басып шығу керек, көк қылып тастау керек мына жердің бәрін. Аха. Мына жердің бәрін көк қыламыз. Мына қызылдың бәрін көк қылып тастаймыз, достар. Қызылдардың барлығын көк қылып тастаймыз. Мыналардың бәрін көк қылып тастаймыз. Аха, мыналардың бәрін көк қылып тастаймыз. Біз ұтып жатырық, достар. Мына қызыл жерлердің бәрін көк қылып тастаймыз. Так. Аха. Мына жердің бәрін көк қыламыз, достар, қараңдар. Қызылдар басып жатыр, бірақ мен қайтадан көк қылып жатырмын оны. Ке, көмектес, көмектесіңдер, көмектесіңдер. Астында шайқас кетіп жатыр бізде. Жарайды, мына жақты тастап кетейінші, мен жоғарыға шығамын. Міне, мына жақта қызылдар көп қой, мыналардың бәрін көк қылу керек. О! Хе-хе, біздер ұттық, достар. Біздер ұттық. У! Енді олар бізде бір-біріне дауыс береді, кімді шығарып жібереміз деп. Міне, достар, біз қауіпсіз зонадамыз. Қызыл ұтылған команда бізде міне мына жақта тұр. Хе-хе-хе. Қазір бір-біріне дауыс береді олар. Қарап тұрамыз, қарап тұрамыз, кімді шығарып жібереді екен. Екі адам таңдалуы мүмкін қазір олар. Екі адам таңдалды, достар. Міне, бірдей дауыс алған екі команда. Қазір біреуі неге тесікке, қараңғы домалақ мына құзға түсіп кетеді қазір. Балмұздақ мырза осы екеуінің біреуін қазір лақтырып жібереді. Мынау ұтты, мынау ұшып кете ма? Мәссаған. Міне, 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 құзға лақтырып жіберді, достар. Жаңа ғана лақтырып жіберді құзға. Келесі ойынға қатысамыз енді. Төбеге де шығу керек, мәссаған. Кім төбеде ең көп уақыт тұрса, сол ұтады дей ма? Жүгір, жүгір, жүгір. Ойбай, мінсейші, мінсейші. Давай, давай, давай. Ойбай. О, қасқа құлап кеткенсің ғой. Адам аз жақпен міну керек еді негізі бар ғой. Так, мына жақтан мінеміз. Давай, давай, давай. А, мына жақтан мінеміз. Ойбай. Былай, былай. Міне, мына жақта жүреміз. Е, не ұратын бар оларда? Менде де бар ма, не ұратын? Ой, ұратын бар екен ғой, достар. Үміт бар әлі. Үстіне шығамыз. Ой, ұрып жіберіп, бірақ мені қайтадан ұшырып жіберді. Біздің балалар қайда? Мінбей ма жоғарыға? 20 секунд қалды. О, ұтып жатыр, ұтып жатыр. Біздің команда ұтып жатыр. Давай, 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 жігіттер. О, бізде бір ұпай. О, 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 біз ұтып жатыр. Мына қызылдарды итеріп жіберу керек. О, хе-хе-хей. Мынаны ұрып жібер. О, ұттық. Хе-хе-хей. Қазір қызыл команда қайтадан бір біріне дауыс беретін болады. Біз ұттық, достар. Міне, дауыс беру алаңына келдік. Біз төртеуміз көк командада. Қызылдарда да төртеу екен. Екеуін таңдады, екеуінің біреуі шығып кетеді қазір. Мына бала ұтылды, қараңдар. Оны тесікке лақтырып жібереді қазір. Міне. Тастап жіберді тесікке, базар жоқ. Жалпы алтау қалдық біз. Келесі ойын қандай болады екен? Мәселен, прыгайте на трамплине. Когда в воздухе, пройдите через холсты, чтобы заработать очки, дейді. Мәссаған. Секіреміз, аха. Аларда өту керек. Ойбай, қақа секіріп кеттім мен. Так. Мыналардан өтіп отыру керек, достар. Давай, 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 давай. Аха. Так. Менде 9 ұпай. Бірақ аз сонда да. Біреуде 21 ұпай дей ма? Менде 13 ұпай. Жетіп алу керек ана 21 дегенге. Плюс 5 қосылды маған. 24 ұпай, достар, менде. О, 29 ұпай. Үш қосылды. Секір. Аха. О! О! Нони кезет получили иммунит, иммунит дейді. Мен көп ұпай жинадым бәрінен. Так, не болады енді? А, мыналар өзара дауыс бере ма бір-біріне? О, иммунитет бар менде, достар. Мен дауыс беруге қатыспаймын. Маған ешкім дауыс бере алмайды. Бізде мына ойыншылар бір-біріне дауыс бере ма қазір? Я, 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 достар, маған ешкім дауыс бере алмайды. Ана балалар бір-біріне дауыс береді, қараңдар. Үшеуі қалған мына жақта. Біреуі шығып кеткен екен бағана мына жақта. Или тағы екеуі шығып кетті ма? Үш ойыншы қалды, достар, қараңдар. Бір-біріне дауыс береді. Мәссаған, біреуі ұшып кетеді. Мына көк ұшып кететін сияқты. Мен де дауыс бере аламын ба, не? Жарайды, мынаған дауыс берейін. Мына екі қыз мына бір ұлға дауыс беретін сияқты қазір. А, жоқ, мынаған дауыс бердім. А, мына екеуіне дауыс беріпті ғой. Қыз аман есен қалды ма? Айбай, мына көктегі бала ұшып кетті ойыннан, достар. Біз ойында үшеу қалдық. Екі қыз және мен қалдым, достар. Үшеу ақ қалдық. Жеңіске жету керек. Мәссаған, лайктарын басыңдаршы, достар, сол кезде жеңіске жетемін мен. Тағы бір ойын. Прыгайте над спиннером, чтобы не быть отталкиваемым. Последний выживший выиграет иммунитет, дейді. Мәссаған. Секіріп тұрамыз ал. Хоп. Секірдім. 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 Секірдім, достар. Ойбай. Ұшып кет. Ана қызға қарсы қалдым мен, достар. Ай! Ты все еще в игре, дейді? Тоқта. Ана безопасностьта мен қалай қалай секіре алмай қалдым мен? Мына екеуміз дауыс беруге қатысамыз қазір, мына екі қыз екеуміз. Мына иммунитет бізде шешеді қайсысына дауыс беруді. Мына қыз өзінің дауысын кімге берсе, сол адам шығып кетеді ғой. Өтініш, қарындас, мынаған дауыс берші. Мен қалайшы ойында? Анау дауыс береді қазір, мына қыз дауыс береді екеуміздің біреумізге. Маған, мен алып қаш, ананы шығарып жібер. О, мен қауіпсіз зонада қалдым, достар. Мәссаған. Рахмет, рахмет. Ей! Мына әзілдесті ма, не? Мынау мені лақтырма, ей! Мен аман есен қалдым ғой жаңа. Жоқ. Проголосуй, кого хочешь, чтобы победил, дейді. Мынау жеңсін онда. Ой, астыға түсіріп жіберді мен, достар. Қараңдар, мына құздың асты осындай екен. Кетті, ал тағы бір ойынға қатысамыз, достар. Жаңағы ойын өте қызық өтті. Енді екінші ойынға қатысайық, көреміз, осы жолы ұтатын шығармыз біз. Жаңа ойын басталып жатыр, достар. Бізді көк пен қызылға бөліп тастады. Менің көк командам енді жақсы ойнайды деген үміттемін. Қайтадан волейбол ойыны, достар. Давай, мына жаққа ұрып жібереміз. Аха, так, мынаны ана жаққа ұрып жібереміз. Так, мынаны ана жаққа ұрып жібереміз. Мына доптарды ана жаққа ұрып жібереміз. Аха, бүкіл допты ана жаққа лақтырып жібердік, достар. Ұтып жатырмыз, біз ұтып жатырмыз әзірге. Так, мына көкті шығару керек ана жаққа, мынаны да шығару керек. Тез, тез шығар, тез, тез шығар. Бүкіл доп бізде жатыр ғой. Ей, алло, не істеп жатсыңдар? О, соңғы момент ұтып кеттік, соңғы момент ұтып кеттік. Мәссаған, достар. У, ұтылып тұрған жерден ұтып кеттік қой біз. Енді бізде иммунитет бар. Хе-хе, біз дауыс беруге қатыспаймыз. Бізде қызыл команда бір біріне дауыс береді қазір. Ал, достар, дауыс беру бізде басталды. Қызыл команда бір біріне дауыс береді. Айбай, біреуін құзға лақтырып жатыр. Ана қыз кетті. Мәссаған, немене ойын мынау? Мына сфераларды ұстау керек дейді, сфера жинау керек дейді. Кет, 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 жүгір, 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 жүгір. Сфера жинау керек. Міне, а мынау ма сфера деген? Ой, мынандай цветтер екен ғой, достар, сфера деген. Мен ананы жинап жүрмін ғой. Так, мыналарды жинаймыз, мына қызылды жинаймыз. +3. Біздің команда әзірге ұтып жатыр. Аха, біздің команда ұтып жатыр. Мына сфералардың бәрін жинаймыз. Аха, так, ана жақтан тағы да бір сфера пайда болды. Алып аламыз, астыға түсеміз, мыналарды жинаймыз, сфераның бәрін жинаймыз. Біздің команда ұтып жатыр, достар. Так, мынаны аламыз және де мына жақтағы бүкіл сфераларды алып кетеміз. Мынау, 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 мынау қызыл. Болды, ұттық, достар. Қайтадан қызыл команда бір біріне дауыс береді қазір. Екеуінде бір бір дауыстан. Мәссаған, біреуін рандом түрде таңдай салды ма? Біреуі тірі қалды, ана қыз тірі қалды бізде. Енді әркім өз өзінен, әркім өз өзінен. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз адам ба қалды? О, мына секіретін, достар. Осы жолы дұрыстап секіру керек, осы жолы дұрыстап секіру керек, құлап қалмау керек. Давай, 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 давай. Келе жатыр, келе жатыр, достар, секіретін келе жатыр. Аха, секірдім, секірдім. Хоп, хоп. О, мен міне, достар, менде иммунитет болады қазір. Эхей, жалғыз өзім тірі қалдым мына жерде. Қазір мына бес адам бір біріне дауыс береді. Күшті, күшті, күшті. Маған рахат, мына жақтан қарап тұрамын, достар. Мен де дауыс бере аламын ба, не? Так, мен онда мынаны алып тастайыншы. Айбай, ананы лақтырып жіберді ғой қызға. Келесі ойын, достар. Мәссаған, мынау новый ойын ғой. Ең соңына дейін жету керек дей ма? Бір, мәссаған, былай, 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 былай екен. Ойбай, құлап кеттім. Та, былай, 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 былай. Шамамен жаттап алдым. Так, екі, бес, бір, екі. Дұрыс қой. А, міне, түсіндім, түсіндім. Міне, былай. Ей, нормально секірдім ғой. Бір, екі, бір, екі. Міне, былай, былай секіріп өту керек екен ғой. А, ей, тоқта. Е, мен неғып өліп қалып жатырмын, а? Тұра тұрыңдаршы, достар, түсінбей жатырмын мен. Мына жаққа, мына жаққа ана балалар қалай өтіп жатыр? Мына жаққа. Былай, былай, үш рет алға. Бір, екі, үш, төрт. Аналар қалай өтіп жатыр? Анау қалай өтіп бара жатыр анау? Мен ананы түсінбедім, достар. Мен бәрін дұрыс жүріп жатырмын ғой. Неғып, неге өйтіп жатыр? Мынау иммунитет алды мынау. Дауыс беру басталды. Ал үшеуміз тұрмыз мына жерде. Аман есен қалайыншы, өтініш, аман есен қалайыншы. О, о, достар, аман есен қалдым. Ана екеуі кетті дауыс беруге. Иә, мынаны лақтырып жібереді, достар, қараңдар. Мәссаған, аяғына қараңдаршы, екі жаққа кетіп қалған. Мәссаған, иммунитет алады ең бірінші барған адам иммунитет алады. Мен паркурға жақсымын мен негізі бар ғой. Давай, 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 жүгір, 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 жүгір. Жоқ, так. Ой, ё-моё, не болды мынау? Анау құлап кетпей ма, ана қыз? Жоқ, о, ой, ё-моё, достар, не болды маған? Ана қыз құлап кетпей ма сонда? Так, былай өтеміз, былай өтеміз, былай өтеміз, былай өтеміз, былай өтеміз. Ана қыз құлап кетші, өтініш. Давай, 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 құлап кет, ана қыз, құлап кет. Құлап кетті ма? А, жоқ, құлаған жоқ, құлаған жоқ қой анау. Ой, достар.